Жаппай диктант жазғандар Алматыдағы достық үйінің дөңгелек үстелінде бас қосты. Шығарма тақырыбы мәңгілік ел патриоттық акты. Сауаттылықты саралау үшін қазақ тілінің жілігін шағып, майын ішкен алты маманнан тұратын комиссия құрылған. Негізгі талап орфографиялық білім. Жастардың жалпы жазудағы сауаттылығы ғана емес, жалпы мәдени деңгейінің қандай деңгейде екенін біз анықтауға тырысамыз. Себебі сауатты сөйлей білетін адам, сауатты жаза білетін адам, ол жан-жақты, саяси да, әлеуметтік тұрғыдан да білімді адам деп есептелінеді. Сондықтан бүгінгі іс-шарада ашық диктантта ең бірінші орынға әрине орфографиялық сауаттылығы қойылады. Қазақ тілін қаншалықты жетік меңгергенін және сауатын дәлелдеу үшін жалпы саны 120 өзге ұлт өкілі келген. Олардың қатарында оқушылардан бастап 60-ты алқымдағандар да бар. Диктаншылар оқыған тексті бір сағаттың ішінде қағызға түсірді. Шараға қатысушылардың айтуынша, бүгінгі тақырып олар үшін оңай. Себебі мектеп кезінен қазақша диктант жазуға машықтанған. Қазақ әдебиеттерінен жақсы оқығам. Әдеби кітаптар, Абайды сүйіп оқитым, Сәкен Сейфуллин, Жүсіпбек Аймауытов. Қазақ ақындарын сүйіп оқитын. Бүгінгі диктант менің ойымша жақсы өтті деп ойлаймын. Мен қазір Қазақ ұлттық университетінде бірінші курсында оқимын. Орыс группасында оқимын, бірақ мен өзім мектепте қазақ тілін жақсы меңгергеннен мен қазақ тілін жақсы білем, жақсы жаздым деп ойлаймын. Диктант мәтіні 230 сөзден тұрады. Ізгі ниетті көздеген шара республика бойынша 3000-нан астам кітапхана мен достық үйлерінде бір уақытта өтті. Қазақстан халқы ассамблеясының есебінше бір уақыттағы акцияға 20000-нан астам қазақстандық қатысты. Олардың барлығы алғыс хатпен марапатталды. Жаппай диктант 2015 жылы мемлекеттік тілді үйретуге арналған 1000 бала шарасының нәтижесі. Ассамблея дерегінше өткен бір жылда 44000 өзге ұлт өкілі қазақ тілін меңгерген. Аршын Кемелжан, Бауыржан Қажақанов, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.